2019 жылдан бастап елімізде 499 орман өрті оқиғасы тіркелді. Иттің құйрығына өрт байлап, орманға жібереді екен, ол жаңа шауып жүр. гектар. Осы жазда осынша жер Қызылжалының құрсауында қалды. Белгі өрт оқиғасының саны былтырғы жылмен салыстырғанда шамамен 2 есеге артқан. Бұдан мемлекетке 221 миллион теңгеден астам залал келді. Өкінішке орай адам шығыны да бар. 5 тамыз Алматы облысының Панфилов ауданы өңірде тұтанған дала өрті 3 адамның өмірін қиды. Мезгілсіз мерт болған Қанат Үсенбеков, Айтқазы Немелтаев және Еркінбек Оспановтың артында 10 баласы қалды. Біреуінде 5 бала, үйлер жоқ екен. Әке-шешесінің үйінде тұрады. Сол кішкентай балдары, анау қарындасымыз, солардың бәрін аяқтарына тұрғызып өсіру керек. Соған үй салып береміз деді. Екінші нелер оларда сол ауылдан үй салайын деп едік, соған көмек көрсетсеңдер, оларға да көмектесеміз. Жарақат алғандар сосын денсаулығына сәйкес жұмыс тауып берсеңіз, көмек көрсетіңіз, оларды да қолдап көмектесеміз. Бір аптадан астам уақыт өртенген Жаркент маңындағы дала өртінен 7 адам зардап шеккен, олардың бірі Ғабит. Өзіміз көрдік. Оттың өзіміз көріп, бірақ біз алыста болдық негіз оттың. Кейін сол алыстан болған жағдайда бір боранның күшімен болып отқан жағдай болды негізі. Бір қатты боран шығып, сонымен осындай жағдайда болдық. Денесін күйік шалған Ғабит ауруханаға түскенде оны тіпті туған анасы танымай қалған. Ол 3 аптада ем қабылдап дәрігердің бақылауында болды. Ал енді күйген аймақтарына келетін болсақ, ол аймақтар негізі біздің болжамымыз бойынша ол тыртық қалдырылмайды, бірақ біраз уақыт керек енді терінің қалпына келу үшін. Сондықтан ол әлгі бетіне әлпетін бұзатындай тыртық қалмайды деп ойлаймыз, яғни толық емін алды, ондай тереңдікте емес. И қолы да аяғы да, қолының да қызметі сақталған, яғни бұл өзінің бұрынғы істеп жүрген жұмысына жарамайтындай жағдайға келмейді деп ойлап тұрмыз. Баласын көріп жан ауырған ана Ғабиттің бет әлпеті дұрыс жетілмей қалады ма деп қорыққан, ал ұлының мұндай жағдайға тап болуы қауіпсіздік талаптарының сақталмауынан деп отыр. Таудың басына шығып, жалаңаш қолменен ешқандай не жоқ, мысалы киім жоқ, енді оған кім кінәлі, ол жағын мен білмеймін. Барып жаңа өртті өшіру деген таудың басында ойынды ойға келмейтін жағдай. Ренжеймін әрине, мен анасы болғаннан кейін. Болу керек қой, техника безопасын деген жаңағы, қазақша айтқанда қалай жаңағы инженер не қой. Енді бұл кісілердің бәрі енді барды ғой, өрт шықты дегенге барып отыр. Киім жоқ үстінде деседі. МЧС ішіне өшіру керек қой, негізі адам өшірмеу керек қой. Ал Алматыдағы көктөбенің іргесінде тұтанған Қызылжалдың 1000 шаршы метр аумақты шарпып, оны ауыздықтауға тіпті арнайы техникалардың да күші жетпеді. Тілсіз жауды тоқтатуға 2 бірдей тікұшақ жұмылдырылды. Аумақтағы алау бір емес 2 жерден шығып, өрт сөндірушілер жалынды тұрғын үйлер маңына жеткізбей сөндірді. Алайда Қызылжалдың құрсауында қалған аймақтағы мамандар бір адамның мәйітін тапты. Осыған қатысты қылмыстық іс қозғалғанымен өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Халықта тәрбейленген жоқ. Қалай болса кетіп баратып, темекісін тастай салады, содан кетеді. Оған күнде, қазір биыл мендері көрдім, жауымсыз күн күркірейді. Ол сол кезде қолды өрті күші болады. Сонда үлкен апаттар. Адамдар өліп жатыр, үйлер жанып жатыр. Бұл үлкен апасының. Осы жазда Ресейдегі орман өртінің өршігені соншалық 3 миллион гектар жерді шарпыды. Ал оның түтіні Қазақстанның солтүстігі мен шығысына дейін жетіп, тіпті Алматыда байқалған. Съемкам НАСА. НАСАның түсірілімінде Шығыс Қазақстан облысы бойынша атмосфералық ауаның ластануы 2,9 есеге көп екені көрсетілген. Бұл тікелей Сібірдегі орман өртімен байланысты. Ауаның ластанғанын тұрғындарда сезген, көбінің тамақтары ауырып, тыныс алу жолдары тарылған. Ол енді адам бес ауына тікелей әсер етеді, себебі қышқыл газ шығатын, диоксин, ол адамның ағзасына тұншығып адам өледі, кәдімгі үйдегі көмір жанған сияқты, отын жанған сияқты. Адам егер сол концентрацияда ұзақ болатын болса, концентрациясы газдың концентрациясы көбейіп кетсе, адам міндетті түрде зардап шегеді. Дәл Ресейдегідей биыл еліміздің екі бірдей ұлттық паркінде өрт шығып, тілсіз жау жасыл желекті күлге айналдырды. Отқа оранған алқаптың бірі Баянаул ормандары. Онда 14 шілде күні тұтанған жалын 12 күннің ішінде әрең сөндірілді. 71 000 гектар жер отқа оранған. Келтірілген шығын көлемі 96 миллион теңгеге жуықтайды. Мұндай алапат өрт Баянауылда 19 жыл бұрын болған. Однако есть предположение, что это от неосторожного обращения с огнем. Болжамдарға сүйенетін болсақ, бұл мәселе өртті мұқият және дұрыс қолдан алмағандықтан туып отыр. Өйткені біздің бақылаушы ұшқышымыз паркты толық айналып тексерген кезде орманда бірнеше адамның жидек теріп жүргенін көрді. Мүмкін сол адамдар себеп болған да шығар. Бірақ бұл болжам ғана. Бұдан бөлек еліміздің барлық өңірінде қазіргі таңда жаздық мезгілде егін жинау маусымы басталды, шөп ору маусымы басталды. Мынау ауыл шаруашылықтар қожалықтары көбінесе осы егінді жинау кезінде өздерінің комбайн тракторларын техникалық қауіпсіздік сақталмайды. Себебі неге десеңіз, бұл әрекетте комбайн мен техникалар искра бөліп, бұл өрт далалық өртке ұласып, әрмен қарай орманға өтіп жатады. Бір айналдырса, шыр айналдырады. Баянауылдағы тілсіз жаудың ауыздықталғаны сол еді, артынша Қарқаралыдағы ұлттық парк өрткен. Қызыл жалын 4 күнде 4000 гектарға жуық алқапталды. Оның 2000-ға жуығы орман. Бүгінгі біз енді орман шаруасын бәрін қарап отырамыз. Өздеріңіз білесіздер, Бразилияда, Амазонияда қандай жалын қатты болып отыр. Ресейде, біздің Дальний Восток, Сибірде, әрине бірақ енді оларда орман көп. Ресейдің өзінде 1 миллиардтан астам гектар орманы бар. Оларға 3 миллион деген төмес. Біз үшін әр гектар ол шығын. Қарағанды облысындағы өртті ауыздықтауға 370 адам мен 60 арнайы техника жұмылдырылған. Жалынды сөндіруге өрттің таулы аймақта болғаны кедергі туғызған. Алдын ала болжам бойынша өрт ұлттық парктен 30 шақырым қашықтықта орналасқан Егіндібұлақ ауылында құрғақ шөптің тұтануына шыққан. Осы тұста таңғаларлық әрі шошырлық ақпаратпен бөлістейік, Мұсағали Дуанбековтың айтуынша, орман өртінің 99% адам қолынан жасалады. Мен кезінде экология министрінің кеңесшісі болған кезде талай зерттегенбіз. Сонда тіпті жаңағы енді ақымақтар ғой, иттің құйрығына өрт байлап орманға жібереді екен, ол жаңағы шауып жүріп жаңағы өрттен қашады, мышыққа сондай жасайды екен. Талай жерде мысалға өрт шалады, содан кейін барып оны кесіп алуға тіпті әдемі, жаңағы айналасында бұтақтары жоқ таптаза теректер түбінен кесетті, айналасында жаңағы көлік жүріп жүруге де бәрі таптаза, барлығы жанып кеткен. Өкінішке орай тілсіз жаудан теңге жасап отырғандар бар. Ормандарда өрттен қалған өл ағаштар әрине толық кесіледі. Ал ағаш бизнесінен қыруар қаржы тауып отырғандар үшін керегі де сол. Мәселен, Ресейде өрт шыққан жерде ағаш кесу үшін рұқсат алу 200 есе арзан. Сондықтан біздегі кәсіпкерлер құрылысқа қажетті ағашты теріскеден тасымалдайды. Мұнда отандық және Ресейден келген ағаштар сатылады. Басым бөлігі әрине Ресейдікі. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, еліміздің ағаштары аз, себебі жеткіліксіз және жеткізілуі қиын дейді сатушылар. Келетіні екінші сорт ағаштар Россияның көзі шамалы аздау болады. Оның ришаның төбесіне қойғанда мықтылау болып тұратыны. Мүмкін беловой гүрлер ояқта көп болады. Сондықтан ояқтың ағашының сапасы өте жоғары. Отандық ағаштың пайдасынан шығыны көп дейді сатушылар. Өйткені ол көп жағдайда Ресейдікіндей дайын өнім күйінде келмейді. Оны кесіп, сұранысқа сай әзірлеуге біраз қаражат жұмсалады екен. Сіздерге бірден айтайын, біздің ағасымыз, мынау Баянаулының ағасы болсын, жалпы шығыстың ағасы болсын, мынау ағашылар рынкында, нарқында аса сұраныс жоқ, себебі сапасы төмен. Сол себептен қай базарға бармасаңыз ағаш сататын. Бірден тек қана бір Ресейдің ағашын алады, себебі ол арзан да әрі, екіншіден сапалы да. Дей тұрғанмен еліміздегі орман алқаптары соңғы 4 жылда 80 мың гектардан 57 мың гектарға дейін қысқарған. Ал тек соңғы бір айда шамамен 32 мың гектар орман өртеніп кетті. Өрттің жамандығы ағаштарды құртып жатыр. Бұл біздің өкілдеріміз оны да түсінбейді. Адамдар да қаланың ішінде қанша ағаштардың бітісін шығарып. Ал болсыз ауа райы жылып баратыр. Қазір 70% ағаштар дүниежүзінде өртеніп кетті. Ну, кесіліп кетті. Содан кейін жер шары уже күші жетпей жатыр, соны ауадан әлгі көмірін шығарып алу, оттегін жіберіп, көмірін шығарып алады. Шамасы келмей жатыр. Сол үшін қызып баратыр планета. Жер шары. Ертең үлкен апаттарға баратын. Бізде қазір таудың басында 40% мұздықтарымыз еріп кетті. Құрғақшылық көбейіп барады. Ал Қазақстан уже 4% жері шөлді болып кетті. 10 жылдың ішінде. Осыған байланысты облыс әкімдіктері 2030 жылға дейін орманды молайтудың кезең-кезеңдік жоспарларын бекітті. Оны жүзеге асыру аясында ағымдағы жылдың көктемінде 26 мың гектар жерге түп отырғызылды. Күзде оңтүстік аймақтарға тағы 35 мың гектар жерге ағаш егеді. Біздің Нұрсұлтан қаласының жасыл белдеуінің аумағы 14827 гектар. Онда 12 миллионнан астам ағаштар өседі. Және де 2.847.000 түп жас бұталар, олар 12 жылдан бері егілген. Осы жұмыстардың бәрін атқаруға 900-ден астам жұмыскерлер жұмылдырылған. Және оның басым бөлігі 80%-дан астамы ауыл адамдары. Қалай көтерілдіңіз жалпы? Қиын екен негізі. Елорданы қоршап тұрған жасыл белдеудің жалпы ауданы 15 мың гектарға жуық. Біз тұрған мұнарадай биіктігі 12-18 метрге дейін 10 мұнара кездестіре аласыз. Сондай осы орманды күндіз-түні 40-қа жуық орманшы күзетеді. Біздің асылы жұмысымыз сол осы орманды өрттен қорғау. Жиі келеді адамдар осында салмыраулақ жинауға, черешнейді ғой, қарақат жинауға осындай жаз уақытында адамдар жақсы келіп тұрады. Рұқсат бергенде орман ашық. Елорданы қоршап тұрған орманды өрттен қорғау үшін жыл сайын 360 гектар жер жыртылып, 660 гектар жерге 6 метрлік арнайы жолақтар жасалады. Бұр айтып кететін нәрсе, табиғидің өзің бір заңы болады, сол өртенген жерлерге ертең алдымен жапырақты, береза дейміз, асен деген жапырлап өседі, ол бой тартып, кішкене асты көлеңкі болғанда, сол өртенбеген ағаштардың тұқымы шашылып, сөзі қайтып өзі бір 15-20-25 жылдан кейін қайтадан бағанағы қарағайларымыз, шыршаларымыз қайтып орнына келеді, ол табиғаттың заңы.